Армысыз көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Бүгін біз Балқаш ауданының әкімі Ғалым Тоқпейісовпен әңгімелесеміз. Ғалым Қасымұлы, менің даусым сізге анық естілей ме? Тыңдап тұрмын. Тыңдап тұрмын. Қалыңыз қалай? Жақсы. Сіз мамандық бойынша экономист екенсіз, дұрыс па? Дұрыс. Бір кездері есепші болып та жұмыс істегенсіз. İstedim. Covid-пен күресуге қанша қаржы бөлінді? Егер үлгересіздер ме жылдың соңына дейін? Енді оны егер үлгеру үлгермеу бүгінгі таңның әзірге сұрақ. Өйткені бірінші жарты жылдықтағы алғашқы наурыз айынан бастап бөлінгенде 14 миллион теңге қаржы бөлінген. Ол 14 миллион теңге сол сәуір, мамыр, маусым, шілде, тамыз айларындағы кішкене қатты қиыншылық болған кезде соған игеріліп толық жұмсалды. Толығыменен ол бүгінгі таңда жалпы 27 миллион теңге қаржы бөлінген. Общий қазір екінші толқынға байланысты қосымша осы қазан айында тағы 14 миллион бөлінді, жалпы 27 миллион теңге қаржы бөлінді. Бүгінгі таңда осы 27 миллион теңгенің 8 миллион теңгесі игерілді, и 18 миллион теңгесі бүгінгі таңда қазір қалып отыр. Жалпы аудандағы ахуал тұрақты. Балқаш ауданы бойынша биылғы жылғы коронавирус кезіндегі болған жағдайларға байланысты жалпы 46 адам коронавируспен ауырды. Оның 19-ы симптомды, 27-сі без симптомды дейді, кәдімгі жеңіл желпі түрімен ауырып. Оның сыртында 108 адам мынау пневмония науқасы, бұл да енді коронавирусқа жақындау жататын аурудың түрі болғандықтан ол 108 адам ауырып, бүгінгі таңда барлығы толық жазылып, қазір өзінің семьясының ортасында жақсы өздерін дұрыс сезініп өмір сүріп жатыр деуге болады. Жалпы халықтың 1.6% осы науқасқа душар болып ауырып сырқаттанып қалды. Қазіргі кезде қанша адам ауырып жатыр? Түсінбедім. Қазіргі кезде ауырып жатқандар бар ма? А жоқ, қазіргі жоқ, жоқ. Ешқандай не пневмония, не коронавирус, бүгінгі таңда 0. Екінші толқынға дайындықтарыңыз қалай? Соңғы сол тамыз айынан кейін болған жоқ. Ау. Екінші толқынға дайындықтарыңыз қалай? Жалпы екінші толқынға дайындық дегенде бізде енді жалпы халықты барлық жағынан әр ауылдың елді мекендердің бәрінде бұл больницаның бөлімшелері дейміз ғой, жаңа ФАФСВА, медпункт барлық жерде жұмыс жасап тұр. Олардың бәрі халықпенен телефон арқылы ауылдық жердегі медбике қызметкерлері үйдейін өздерінің учаскелерін аралап, халыққа толық түсіндірме жұмыстар жүргізіп, және барлығы уақытта бетперде пайдаланып, және мынау антисептиктерді пайдаланып, сонан кейін топтасу, жиналу, осындай жерлерге толық бармауға, және той томалақ болса да оны ауданнан барлық елді мекенге бөлінген мониторлық группалар бар. Оның ішінде енді учаскелік полиция қызметкері, және СЭС-тің қызметкері, және больницаның, және мемлекеттік қызметкерлердің араласуыменен ауыл әкімшілігінің көмегімен барлығы халыққа түсініктірме жұмыстар жүргізіліп, оларға осы коронавирусқа қарсы қолданылатын сақтық шараларын пайдалануды толық түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Оның сыртында енді барлық елді мекендердегі медпункттың қызметкерлері үйді-үйді аралап, одан аудандық Балқаш өңірі газетіне әр апта сайын мақала беріп, әр жерде болған жағдайларды хабарлама жасап, осыдан сақтану жұмыстарын және осыларға түсініктеме беріп, жалпы осыны қамтамасыз етіп отырмыз деп айта аламын. Және больницада барлық деңгейдегі сақтық шаралары жасалынып, және анау таза және лас алаң дегендерге екіге бөлініп, және қызметкерлерді де осы деңгейде киімдерімен толық қамтамасыз етіліп, осы деңгейменен әзір уақытта сақтық шараларын толық пайдаланып жатырмыз. Ауданда жұқпалы аурулар ауруханасы бар ма? Бізде 15 орындық жұқпалы аурулар ауруханасы бар. Аурухана ма жоқ әлде бөлімше ма? Бөлімше бізде. Енді 15 орындық қой. Сол 15 орынға қарап, демек бөлімше ғой деп ой құртып отырмын, содан кейін сұрағаным. Дұрыс сонда, дұрыс. Екінші толқынға енді дайындық кезінде жедел жәрдем көліктерін алдыңыздар ма қосымша?
Biz биылғы жылы жедел жәрдем көліктерін былтырғы жылы алғанбыз. Негізінен барлық ауылдық елді мекендердегі негізгі тұрып болатын жерлердің бәрінде жедел жәрдем көліктері бар. Қазіргі уақытта жүріп дайын, ешқандай одан бір қиыншылық туындап тұрған не жоқ. Оның сыртында өткен айдың ішіндегі облыс әкімінің барлық алыс аудандарға берілген мынау толық комплектідегі кішігірім рентгені, УЗИ-і, лабораториясы бар өзіміздің Қазақстанда шыққан автокөлігінің бөлініп, сол автокөлік алынып, оны мамандарменен толық қамтамасыз етіліп, ендігі алдағы уақыттарда елді мекендерді осы көлікпенен аралап жүріп, әр ауылдағы өзінің жағдайына қарап, елдің келіп кетіміне қарап, осыларды орталық жерлерге алып барып, осыларды тексеру клиникасынан өткізу жұмыстарын ұйымдастырамыз. Мамандар тапшылығы жоқ па дәрігерлерге қатысты? Ол енді жалғыз біздің аудандағы дәрігерлердің врачтардың дәрігерлердің тапшылығы деген ол жоқ емес бар. Бірақ негізінен барлық мамандарды қазіргі уақытта қамтамасыз еттік. Былтырғы жылы облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы өзінің халыққа алдындағы есеп беру кезінде әр ауылдарға дәрігерлерге үйменен қамтамасыз ету жөнінде бағдарлама жасап, соған тапсырма берген. Осыған байланысты 28 миллион теңге қаржы бөлініп, осы 28 миллион теңгеге 4 тұрғын үй сатып алып, әр тұрғын үйде 2-ден 1-ден семьясы барларға жеке беріп, жас бойдақ келген азаматшалар мен азаматшаларға 2-ден 3-ден біріктіріп, осы үйлерменен қамтамасыз еттік. Оның сыртында бұғанға дейін де аудандағы салынып жатқан әр жылдары 10 үй, 5 үй, 20 үйден салынған кезде бір үй, екі үйдің негізгі қызметкерлеріне тұрғын үймен қамтамасыз еткенбіз. Қазіргі уақытта енді әлі де жетіспеушілік бар, бірақ негізінен барлық саланың мамандарын қамтамасыз етілді. Ал аппараттар, өкпені желдету аппараттары жеткілікті ма? Өкпе аппараттары бізде қазіргі уақытта кислородный баллондар 28 данасы бар, пульс симметр дейді ғой, кислородтық концентрат 20-сы, бұлар негізінен ИВЛ жетіспеушілігі бар. Бұл енді негізінен біздің ауданның халқы осындай деңгейде қиыншылық туындаған жағдайда бұл негізінен жеткілікті болып қалады. Енді өткен бірінші толқында жалпы айттым ғой, 108 адам пневмониямен ауырып, 46 адам коронавирусы анықталып, оның 19-ы симптомды болып, 27-сі бессимптомды болған жағдайда біз бұл аппараттардан аса қиыншылық көрген жоқпыз, жеткілікті болды. Ол кезде біздің мынау ИВЛ аппараты 5-еу болған, одан қосымша 2-еуін беріп қазір 7-еу болды. Ол кезде бізде 5 қана мынау кислородты концентраттық жаңа қосымша өкпеге демалыс беретін тыныс алушы аппараты болған. Ол кезде 7-еуі қосымша, оған 13-ін беріп қазір 20-сы бар бізде. Білім саласына тоқталайықшы, қалай болып жатыр? Интернет жақсы тарта ма сіздерде? Ауданда жоғары интернет мәселесі бар ма? Жалпы енді білім саласына келетін болсақ, биылғы жылы білім саласында 5428 бала қазіргі уақытта оқу саласын қамтамасыз етіліп жатыр. Жалпы біздегі бұл енді интернет саласы бізде өткен жылы мынау талшықты интернет жүйесі дейді ғой, балконный, осы біздің 15 елді мекеннің 11-іне толық тартылған болатын. Ол енді негізінен ашалғай жатқан Қарой, Көктал, соң Құйған, Жиделі деген осы 4 ауылға жетіңкіремей қалды. Қазіргі уақытта ол ауылдарда мысалға Жиделі, Құйғанда арғы жағынан Балқаш көлінің жағалауындағы мынау үлкен ауылы, осы ауылдардың интернеті қосымша қосылып, ол ауылда да әзір интернет бар. Ал енді Қарой, Көктал ауылдары негізінен вайфай менен барлық деңгейдегі азаматтармен жұмыс жасалып жатыр. Енді кішкене оларда ауырлығы бар, олар телеарна мен балапан бағдарламасымен осылармен оқытылып жатыр. Қалған ауылдардың бәрінде интернет жүйесі толығымен жеткілікті деуге болады. Енді 100% демесек те 90%-ға шейін жеткілікті. Енді қашан оларға интернет жетуі мүмкін? Себебі қазіргі заманда цифрлы сауаттылық өте маңызды.
Енді Қазақтелеком акционерлік қоғамы арқылы жалпы биылғы жылдың аяғына шейін барлық елді мекендерде барлық мынау сотовый теле линия дейміз ғой, осы линияларға тартылып жетпейтін жерлерге интернет қойылу керек деген тапсырма бар. Оған республикадан қаржы бөлінді деп оқсылар өздеріне сондай алдыларына бағдар қойып жатыр. Жылдың аяғына шейін барлық елді мекенде жетпейтін жерлерде толыққанды интернет жеткіземіз деген жоспар бар бүгінгі таңда. Бұл енді аяғына дейін толық қаржылар толық жетсе, биыл толығымен қамтамасыз етіледі. Кәсіп саласына әсер етті ма осы карантин? Мысалы, сіздерде күрішімдеу цехтары болған бар, иә? Олар қалай жұмыс жасап жатыр? Бар. Ол енді сіздің қойып тұрған сұрағыңыз мына кәсіптік саладағы бизнесте мынау кешегі болған карантиндер бар, екі айлап, үш айлап, одан бері де әлі тоқтамай жалпы аудан көлемінде, облыс көлемінде, республика көлемінде барлық жолдар жабылып, тоқтатылып қойған кездегі қиыншылықты сұрап тұрсыз ғой. Жалпы біздің аудан Шалғай жандықтан және әр ауылдың арасы 50-60-70 километрден, негізінен аудан халқы ауыл шаруашылық саласы ғой, егін шаруашылығымен айналысады және мал шаруашылығыменен. Жалпы бізде үлкен ресторандар, үлкен жаңа сауда орындары, үлкен базарлар, ондай орындар, үлкен сауда орындар жоқ. Негізінен сол 200-300-150-100 квадрат метрге дейінгі сауда орындары бар. Және бұл сауда орындарында негізгі тамақпенен қамтамасыз етілетін сауда орындары еш уақытта тоқтаған жоқ. Наоборот, бұл уақыттарда халық кішкене анау мазасызданғандықтан, қазық түлікті артығыменен дайындағандықтан оқсілердің саудасы бұрынғыдан да артық жүрді демесем, артық айтпаймын. Оқсілер бұдан қиыншылық көрген жоқ. Тек қана бізде кішкене тоқтаңқырап мазасыздан тұрған бұл мына мейрамханалар. Жалпы аудан бойынша 10 шақты мейрамхана бар. Бұл мейрамханаларда ас өту, той өту, әрбір азаматтардың жеке мерекелерін өткізу, енді бұл наурыз айынан бері бүгінгі таңға дейін оған рұқсат жоқ. Бұл кішігірім жаңа 10 адам, 20 адам, 5 адам карантиндік белгілердің уақытын сақтап, осындай деңгейде әр мезгілде 10 адам, 20 адамға дейін тамақ ішуменен, осындайларменен өздерін өздері қамтамасыз етіп жұмыс істеп тұр. Кішігірім эсто, мынау шаштараз және вулканизация дейміз, АЗС, бұлардың ешқайсысында тоқтау болған жоқ. Бұл кісілер негізінен жұмыстарын атқарып жатыр. Ал енді жалпы карантин кезінде біздің ауданның халқы осы карантинге байланысты бір ауыртпалық көрді, болмаса қиыншылық көрді деп айтсам енді артық айтатын шығармын алланың алдында, бірақ кем кемшіліктер болды. Ол кемшілік болған бірлі жарым әлеуметтік саладан қиыншылық көретін, бұрыннан өзі үкімет тарапынан көп көмек алып жүрген азамат пен азаматшалы көп балалы жағдай төмен отбасыларға небір кәсіпкерлердің көмегіменен біреуіне күрішін беріп, біреуіне отынын түсіріп беріп, тағы басқа жағдайларменен көмектері жасалып тұрды. Жұмыссыздық мәселесін қалай реттеп жатсыздар? Ал жұмыссыздық мәселесіне келетін болсақ, бұл жалпы негізінен аудан көлемінде жалпы жұмысқа бөлінген қаражаттардың бәрі толығыменен игерілді. Жалпы біздің жұмыспен қамту іздеушілер ретінде 1237 адам тіркелген болатын. Бұл 1200 жұмысқа орналасқаны биылғы жылы 1213 адам. Жалпы бұл 1213 адам дейміз, негізінен биылғы жылы мемлекет басшысы мынау пандемияға байланысты біздің облысқа көптеген қаржы бөлініп, жұмыс дорожная карта бизнеса дейді ғой, осы жол картасы негізінде біздің ауданға да 2 миллиард 491 миллион теңгенің қаржысы бөлініп, оған 30 жобаға жасалып, бұл 30 жобаның ішінде 12 көше, 11 мектептің дәретханалары және 2 мынау благоустройство дейміз, Бақанас және Қарой елді мекендерінде балалар, үлкендер демалатын демалыс орындарын соғу және 2 білім саласының мектебіне күрделі жөндеу жүргізу және 1 мәдени салаға және 1 балабақшаға реконструкция дейміз, практически жаңа детсад соғу, осы салаларға толығыменен 2 миллиард 490
91 milyon tenge karşı bölüngen. Bugün tanda olsa 2 milyar 491 milyon tengenin 2 milyar 200 milyon tengesi toluğu yigerilip, 90% yigerildi. Şimdi olsa 90 ayının 15'ine şeyin kalan uakt yok jumustar ayaktalıp 100% yigerilip de. Osu negizde bizge jalpı 702 jana jumus orun men jumusuzluktardı kamtaması etu jönünde tapsırma berilgen. Ol 702 bugün tanda 703 bolıp 100%'a toluğumen orındaldı. Jalpı 2 milyar 491 milyon tenge karjının 30 jobağa 293 jumıs orını bolu kerek bolatın. Terez jumıspen kamtu ortalığı arkılı. Bul 100%'a orındaldı. Bunun sırtında jumıs berüşüler подрядный организация дейміз ғой, әр салада қызмет атқарып жатқан. Ол кісілер де осы қосымша 298 300 адамға дейін жұмыс орнына қызметкер алу керек болатын. Ол кісілер де сол толық 300 адамын алып, жалпы 700-ге арналған жұмыс орны толығымен игерілді. Карантин кезінде 42.500 теңгеге қанша адам сіздерге өтініш берді? 42.500 теңгеге 6.000, 7.000-ға жуық адам үлес беріп, олар толығымен қамтамасыз етілді. Бақанас ауылында ірі банктердің бөлімшелерінің жоқтығы кәсіпкерлерге кедергісін келтіріп жатыр деген бір ақпарат оқыдым. Бұл Атамекен кәсіпкерлік орталығында сіз барған жиында айтылған екен. Осыдан бұрнағы жыл бұрын ғой, енді биыл емес. Қазір сол реттелді ма? Ірі банк бөлімшелерінің? Жалпы дұрыс ол сұрағыңыз. Бізде енді аудан Шалғай және халықтың саны аз болғандықтан енді жалпы негізінен Бақанас ауылының өзінде 7.5 мың ғана халық бар. Әр бізден кейінгі ең үлкен ауылым бұл Бақбақты ауылы. Ол жерде 5 мыңға жуық, 4900 халық бар. Қалған елді мекендерде 1.5 мың, 2 мың, 1.5 мың, 2 мыңның көлемінде халық тұрады. Жалпы біздің ауданда бұрындарда сұрақ болған, бұл Народный банкінің банкоматы қай неге болмайды, басқа да банкілер болса дегенде. Қазір бізде Народный банкінің де банкоматы және Евразиялық банктың банкоматы осы аудан орталығына былтырдан бері соғыстылердің басшыларыменен, олыс басшыларының көмегіменен орналастыру жұмыстарымен келісімшарт жасалып, олар қазір аудан орталығында осы екі банкінің, енді бұл екеуде ең үлкен банктер ғой, мемлекет көлеміндегі банкоматтар орналасып, халық қай банкіден еңбекақысын карточка арқылы аламыз деген сұрақ туындаған жағдайда осы банкілерден қазіргі уақытта алып жатыр. Бұның сыртында Қазпошта тарапынан пошта бөлімшесі бар. Бұл пошта бөлімшесі барлық 15 ауылдық округте өзінің бөлімшесі де бар және банкоматтарда қойылған. Халық енді еңбекақысын болмаса қосымша алатын ақшаларын, әлеуметтік ақшаларының бәрін через банкомат пошта арқылы қамтамасыз етіліп, одан бір қиыншылық туындаған болмаса өткенде пандемия кезінде бір топтасып бірін біріне кедергі жасау жағдайлары енді ірілі уақытты шамалы толқыныс болды. Бірақ оны енді жаңағы өзімізден ұйымдастырылған группалар арқылы көмек жасап отырып, ара қашықтығын сақтап, оны қамтамасыз еттік. Қазір енді ел бойынша біз азық түліктің қымбаттағанын байқап жатырмыз. Тағы да сіз туралы жазылған баспасөз беттеріндегі ақпараттарға қарасам, жаз кезінде сіз азық түлік дүкендерін аралап, өзіңіз қарап, бақылап жүрген екенсіз. Қазір осы үрдісті жалғастырып жатсыз ба? Соңғы мысалы 10 күнде, 15 күнде, жарты айдың көлемінде азық түлік бағасының көтеріліп бара жатқанын мамандар айтып жатыр. Енді сіздің қойып отырған сұрағыңыз ол менің өзімнің негізгі қызмет саласындағы өзімнің халыққа қызмет ету отырған орнымдағы негізімде де бұл магазиндерде бұл пандемия болсын болмасын барлық уақытта да мен өзім негізінен аралап көріп айына бір рет екі рет кей уақыттарда үш ретке шейін үлкен сауда орындарын аралап кіші сауда орындары қалай жасап жатыр оларды аралап көріп бағаларына шаманың келгенше мынау былай болсын дегендей болмаса онға қант шайына басқа жақтан алдырып көмектесу салаларына өз қол ұшымды тигізіп әр ай сайын аралап жүрмін. Қазіргі өткендегі қиын жағдай кезінде білесіздер бұл енді шілде тамыз айларында өте ауыр болды халықтың жағдай. Осы кездердің арасында қаншалықты сақтық шараларынан қорқып өзімізде барғымыз келмеген жағдайда да аралап барлық сақтық шарасын пайдалана отырып
Her hafta sayın 10 günde bir aralap oturup bağalarda kadağalauğa jumış jasadım. Al endi bugünkü günde de biz ayına bir ret, eki ret özüm barmagan jagdayda orunbasarımda bolmasa kasipkerlik bölümünün başçısı menin monitoring grupta uyumdastırıp aralatuu jumıştarın kündelikti bağalauğa ustap oturmun. Ol endi sizdin tağı da koyayın dep turgan suraңыз kanchalıkta tamaktın türlerinden kımbatçılık bar deysiz degen suraq koyguñuz kelip otkan şar. Ol bugünkü taŋda jalpı bizdin oblıs boyunca belgilenip koyulgan azık türlük 19 türü var. 19 türü toluğu menen sol berilgen salada her dengeyde negizinen tömenirek dep de aytalamız. Көбүндө сондай деңгээлде жумуш жасалып жатат. Казыр энди биз панада кыйын убактарда кичкене нан баасынан мынау нанга субсидия төлөнөтүн, ун берилетин жеңилдетилген. Сол казыр убакта кичкене сол унун эле баасы белгиленбесе де биз сол 90-95 теңгеден баасын азырга аскарган жокпуз. Карантин талаптарын бузуушулук кай кандай жагдайларда тиркеледи? Көбүнесе азаматтардын жеке карантин талаптарын бузуу. Осы туралы айтмыш. Енді ол карантин негізін бұзу деген әр азаматтың өзінің сана сезімінде ғой. Оны енді біздегі айтып отырмын ғой, жаңағы әр елді мекенде құрылған жаңа аралап елге түсініктеме беретін мониторинг группа дейміз ғой. Осы группаның көптеген жұмыстары уақытылы жүргізіліп, түсініктеме беріп, соның сыртының өзінде де бір жарым айындар сол баласына қуаныш жасағысы келеді. Болмаса бір Құдай тамақ бергісі келеді. Осындай негізінен талай адамдар той жиын ғой, сонда түсінгенім. Иә, той болғанда үлкен той емес қой, есігінің алдында үйінде бір палаткасын қойып, болмаса есігінің алдында бір шатырлары бар, крышасы бар, есігінің алдында көлеңкесі. Сондай солардың бәріне тыйым салып, оларға негізгі салатын штраф қой, енді бұл мынау сіз білесіз. Кәсіпкерлік айыппұл. Сол кісілерменен кей кезде ескертіп, тоқтаттырып, таратып, ондай шаралар көп кездесіп жатыр. Және мынау аза есті кейде магазиндерге барған кезде сол мониторинг группалардың атқарған қызметінің саласында көп кей азаматтар сол мына бетперде тақпай, болмаса есіктен кіріп келгенде есікте ілулі тұрған антисептикке қолын жумай кірген жағдайларды ескертіп, оларға осындай шаралар көрсетіліп жатыр. Енді қанша дегенмен халықтың арасында оған көп түсініктеме түсіндіру жұмыстарын сондай нәрсені дұрыс пайдаланбағандықтан бұл сауда орындарына шара көру осындай негіздерде жұмыстар атқарылады. Қанша айыппұл түсті аударма? Жалпы той жиындардан. Той жиындардан 40 адамға штрафтар салынды. Бұл енді негізінен 40 бұл негізінен жан асып бар, басқа бар және 8 той жасаған азаматқа штраф салынды. Сол маска режим бұзғандарға салынды. Жалпы әр салған кезде сол 44 мың теңгеден салынады. Сол 1 200 000 3 000 000-ға дейінгі деңгейде штрафтар салынып өндірілді. Енді біздің ауданның халқының да экономикалық жағдайы да бір керемет бір шарықтап тұрған жағдай емес қой, бірақ ешкім ондай бір ауыр жағдайда жүрген жоқ. Но сонда да болса сол ең жеңілдетілген түріменен ескерту беріліп, жаңағындай бірді екілі жаңағы 84 мың теңгенің көлемінде штраф салынады, бір аптаның ішінде төлеп жатса 42 500 теңгесін құйып жеңіл түріменен құтылып жатыр ағайындар. Енді әрине бұл ауданға айыппұлдан қанша түсті деген сұрақтың өзі көрермендерге бір ыңғайсыз көрінуі мүмкін. Біз бұл жерде негізінен айыппұл шын мәнінде салынады, сондықтан сақтық шарасын ұстап мемлекеттік бас санитардың бекіткен қаулысына барлық азамат бағынғандығын айтқымыз келген. Дұрыстап түсіндіре кетейік, өйткені біз одан аудан қаржысына бір соншалықты бір қомақты қаржы түсіп жатыр деген мағынада сұрап жатқан жоқпыз. Негізі шалғай ауылдар бар ғой, енді сіздер жаңа айтып өттіңіз қара ой деп. Осы шалғай ауылдағы азаматтарға карантин шараларын түсіндіру жұмыстары қалай жүзеге асып жатыр? Енді ол шалғай деген сөзден өзі түсінікті. Ол жақта мысалы сіз өзіңіз интернет арқылы, онлайн арқылы байланысқа шығып, немесе мобильді мониторинг топтарыңыз шыққанмен ол жақта интернет тартпағанмен олар ол ақпаратты ала алмайды ғой. Осы түсіндіру жұмыстары қалай жүзеге асып жатыр?
Бул жумушту айтасыз, Шалгай аудандар мен айттым го, бир ауылдын биздин Балкаш ауданынын бир линиясы 190 км, экинчи линиясы 230 км. Ол Куйгон аулу 190 км Карай аулу. Буларда интернет жаңа айтып кеттим го, 4 аулда Коктал, Карай, Куйгон жиделде интернет саласы кичине ауырлау деп. Сиздин койгон сурагыңызда осы мына интернет аркылы, осындай сухбат берүү аркылы оксилерге кандай түшүнүктөмө жумуштарын жасап жатырсыз деген маанада коюп турсуз го. Bu kişilerde biz jalpısından her aulda monitoring jaŋağı gruppalar kurulgan dedim ko, her eldi mekenge. Kaça monitoring gruplar var sizlerde? Bu barlık auldık eldi mekendir mende 15 auldık okuruk var. 15 aulda 15 gruppa kurulgan. Bunun bärinde uşaskılık polisiya menen jäne ses kızmetkeri menen jäne därgerler menen memleketi kızmetkerler menen. Bular jalpı aptasına bir ret eki ret aul aulga barıp және ауыл әкімдері менен ауылдарды аралап, әр-әр жерде халық менен кездесулер өткізіп, және жұмыс орындарына барып, түсініктеме жұмыстарын, бетпердені пайдалану және антисептиктерді пайдалану, одан кейін жаңағындай топтасып, жиын-жиындарда болмау жөнінде және Балқаш өңірі газетіне біз апта сайын бұл коронавирустың шаралары жөнінде оған мынандай қару керек сіздер осындай жағдайда сақтануларыңыз керек. Жақсы, Шалғай ауылдағы азамат мысалы ковидке шалдықты делік. Оны ауданға қалай жеткізесіздер? Ол енді өзіне арналған дәрігерлік амбулаториялық автокөлік бар. Ол болды деген жағдайда сол группа өзі автокөлігімен барып, оны сақтық шараларын ұйымдастырып алып, осы елге орталыққа жеткізіп, осы жердегі жаңағы жұқпалы аурулар бөліміне осында жеткіземіз. Енді ол 46 адам бізде негізінен айттым ғой, 19-ы ғана симптомды болды дағы. Бұлар бізде аудан орталығындағы жаңағы, бұл бір мезетте емес, бұл мамыр айынан бастап сентябрь 42 айына дейінгі уақытта өткен 19 адам бұл кісілер жатып емделді. Ал енді жаңа 108 адам пневмония дейміз, біздің орталықта бұрын туберкулезіне больница болып, кейінгі 5 жылда бұл ол больница жабылу қалдына келіп, былтыр 2019 жылдан бұл ауыр кәдімгі қиын аурулармен ауыратын адамдарға дәрігерлік көмек ретінде больница болып, бөлек облыстық больница болып ашылған. Бұл жерде 100 орын қамтамасыз етілген, осы жерде біз 33 орынын пайдаланып, пневмониямен ауырған адамдарды сол ең көп болғанда сол бір 20 адамның көлемінде ғана сол больницада жатып, сол соңғы июл, шілде, тамыз айларында осы жерден қамтамасыз етілді. Біздің азаматтарды біз басқа ауданға, болмаса анау Есік, Іле, Қарасай, Талдықорған жаққа апарған жоқпыз. Дәрі қор қалай сіздерде? Жалпы дәрі қоры барлық деңгейде қазіргі уақытта аудандық орталық ауруханада 2 айлық қор бар. Бұл енді алдағы желтоқсан айы мен қаңтар айының аяғына дейін толық жетеді. Анандай жағдай болған жағдайда ана эспа фармация тағы басқа осындай дәріменен қамтамасыз ететін орталықтардың бәріменен 73 миллион теңгеге келісімшарт жасалынған. Олар бүгінгі таңда 43 миллион теңгесіне дәрі дәрмегі толық жетіп, больницада аптекаларда да толығымен қамтамасыз етіліп тұр. Қандай да бір осы карантин басталатын кезде сіз әкім ретінде ауданда қандай қауіп болуы мүмкін деп ойладыңыз жоспарланған кезде? Мысалы көп аудан әкімдері бізде айтып жатады, жаңағы ауыл шаруашылығымен айналысқаннан кейін ауыл шаруашылығында бір түйткілді мәселелер пайда болады деп ойлаған, бірақ та биыл өнім жақсы болды деп. Жиын терім кезіндегі өнімдеріңіз жақсы ма? Дұрыс айтасыз, ол енді бұл жаңа бағана сөзім басында онда да жауап беріп кеткен, бұл ауыл шаруашылық саласындағы бұл ковид негізінде жұмыс жасаған бізде карантин болған жағдайда аса көп біздің кәсіпкерлер жалпысында осы ауыл шаруашылық саласындағы адамдар ғой, шаруа қожалықтарыменен, малменен, егінменен айналысып жүрген. Егін шаруашылығыменен негізінен 15 ауылдық округтің 5-еуі бұл егін шаруашылығы, бұл бақ-бақты, миялы, бірлік, ағдала, береке деген ауылдар. Негізінен ауданның 70%-ға жуық халқы осы 5 ауылға қарасты өзі.
Осы бес ауылда егін шаруашылығы биылғы жылда мысалға күріш 8861 гектар жерге егілсе, бұл да сол 40 центнердің үстінде 37-36 мың тоннаның көлемінде күріш өндірілді. 7030 гектар жерге арпа бидай себіліп, 20 центнердің 14 мың тоннаға жуық арпа бидай жиналып. Оның сыртында 11 мың гектар ауыл шаруашылығында мына көп жылдық шөптен жоңышқа шөбін өндіру. Бұл үш укос деп бөлініп, бірінші, екінші, үш толығыменен шабу жұмыстары ұйымдастырылып, бұл жалпы ауданның емес, жалғы Алматы қаласы және Талдықорған көлесінің қалаларының айналасындағы елді мекендерге мал шаруашылығымен айналысатын азаматтар мен азаматшаларға осы Балқаш ауданының көп жылдық шөбі тасымалданып, сол кісілерге енді ол тегін апарып берген жоқ, өздері ақшасына сатып. Ауданның кәсібі, айналысатын кәсібі, иә. Кәсіпкерлерге, ауыл шаруашылығындағыларға жаман жағдай болған жоқ. Шөп те жақсы шықты ма, шөп бітік шықты ма биыл? Мен жаңағы көп жылдық шөп дегенім сол негізгі шөп сол ғой бізде. Жаңағы Алматы Талдықорған айналасына дейін тасып, сол жаққа жеткені өте бітік деп айтуға болады, жақсы, дұрыс урожай берді деп айтылады. Негізгі жаңалық аудандағы қандай жаңалық болып есептеледі? Енді негізгі жаңалық деп айтып жатамыз ғой, ең негізгі жақсы жаңалық деп айталам, бұл Амандық Ғаббасұлының 2017 жылдан бастап берген тапсырмасының негізінде 2018 жылы Қапшағай Талдықорған арасындағы газ магистралды құрылысынан біздің Малайсары тауының етегінен Бақанас ауылына дейін 73 километрге үлкен негіздегі тартылатын газ құбырының магистралын жеткізіп беруі былтыр 19 жылы толық аяқталып, бұл пайдалануға қойылған болатын. Одан бері де 19 жылдан биылғы жылдың мамыр айына дейін Бақанас ауылының жалпы 1400-ге жуық түтіні бар. Осы елді мекенге газ тарту сметалық құжаттамалар дайындалып, ол осы тамыз айынан бастап 1 миллиард 161 миллион теңге мемлекет тарапынан қаржы бөлініп, осыған құрылыс жұмысының басталуы. Бұның сыртында тағы 5 ауыл елді мекенге 3 миллиард 890 миллион теңгенің көлемінде 5 ауылға қосымша тағы да ауыл іші газдардың сметалық құжаттамалары дайындалып, бүгінгі таңда Ақдала елді мекеніне 873 миллион теңге мынау дорожная карта бизнесі дейді ғой, жол картасы менен қосымша ақша бөлініп, жыл аяғына шейін толық аяқталуға жұмыс жоспары жасалып жатыр және Бақанас ауылына газдың тартылып, биыл жыл аяғына шейін қосылады деген жоспарымыздың орындалады деген ең қуанышты жағдай. Осы халық бұны өз көзімен көріп, қазіргі уақытта газ жұмысының құрылысының жүріп жатқанына барлығы ырза болып жатыр десем, артық айтқан жоқпын ғой деп ойлаймын. Ғалым Қасымұлы, осымен біздің сұхбатымыз аяқталды. Құрметті көрермендер, эфирде онлайн сұхбат жүрген болатын. Бүгінгі біздің қонақ Балқаш ауданының әкімі Ғалым Тоқпейісов еді. Ел аман, жұрт тыныш болсын.